Сыпырасы жоқ үйде ырыс та болмайды. Әрбір үйде сыпыра болу керек. Біздің бала күнімізде әр үйде бір сыпыра болатын. Ол кезде ауыл, қала деп бөлінетін бөлінбейтін білмейді екенмін. Тек қана аналарымыздың ас үй жабдығы ретінде қолданатын нан жауып, бауырсақ пісіргенде қамыр жаю үшін қолданатын құрал ретінде білетінмін. Ал қазіргі кезде менің көріп жүргенім, көп жағдайларда байқап жүргенім ханымдар ас үйінде сыпыра ұстай бермейді. Нан жаюға жет болса, ас үйдегі кез келген үстелдің үстіне немесе тақтайға жая салуды жөн көреді. Қамырды бірнеше бөліктерге бөліп, зуала жасап алғаннан кейін осы сыпыраның үстіне орналастырып, шетінен алып оқтаумен жайып шығуға ыңғайлы. Бала күнімізде сыпырасыз күн жоқтығын. Өйткені ауылдың тіршілігі белгілі ғой. Күнәрі тандырға нан жауып, он шақты нанды екі күнге жеткізбей-ақ тауысып тастайтынбыз. Анамызға болысып, біріміз тандырға от жағып, біріміз нанды жайып көмек беретінбіз. Анам тандырға нанды жапсырып, піскен соң буын бұрқыратып алдымызға қойғанда тәтті істен тәбетіміз тыю мүмкін болмай қалатын. Астақ, жаңа піскен тандыр нанды шұңғылда отысқа турап, үстінен сары майды салып жіберіп, қолымызбен мыжып, керемет тәбетті тартатын нанды таласып тармасып жейтінбіз. Кейіпкер келіншектің әңгімесі. Бірде үйімізге алсаудан атерлетіп үлкен апа қонаққа келетін болды. Кеуімнің бірнеше жылдан бері көрмеген әпкесі, яғни қайнатамның әпкесі. Жасы 70-ке келіп қалған кез еді сол кезде. Ақжаулықты ананы өте сыйлы кісіні құрметтеп күтіп алып, сыйлап шығарып салу үшін қазақтың қадірлі қонағы келгенде қазанға ет салып, дәстүрлі тағамымызды ұсынып, батасын алуға тырыстық. Ет деп істі бұлбырап. Мен қамыр жаюға кірістім. Сонда жаныма келіп жайғасқан апамыз менің сыпырасыз қамыр жайып жатқанымды көріп таңданды. Неменеге үстелге жайып жатсың? Асына сыпыра жайып, арнайы нан жаятын тақтайға жаймайсың ба деді. Менде ой апа, оның барлығы мына кішкентайға ас үйіме сыймайды ғой. Сондықтан сатып алмадым. Одан да үстелге жайып, кейін тазалап сүртіп ала салған оңай ғой. Ауылдағыдай жеріміз кең болса сатып алар едім. Сатып алудан қашпаймын ғой. Бірақ мүлдем қолданбайтын затты бір бұрышта тоздырғанша осылай ыңғайлы дедім. Сол кезде үндемеген апамыз ас желініп, бата қайырып болған соң көйіме қарап, ертең ақ базарға барып сыпыра сатып ап кел. Шешең де білмей ме соны? Енші бөліп бергенде енші алған ұл мен келінге міндетті түрде сыпыра тігіп беру керек, немесе қолынан келмесе сатып алсын. Бірақ бір үйде міндетті түрде бір сыпыра, нан жаятын оқтау тақтай болуы тиіс. Ол береке мен молшылықтың, тоқшылықтың белгісі саналады. Сондықтан оны пайдаланбаймын деп емес, жиі қолдануға тырысу керек. Сонда үйіңе бақ береке орнайды, ырысың артады. Бала шағаңның несібесі де молаяды. Қазақтың наның сенімі де тектен текке шыққан жоқ. Нәтижесі болған соң, артында тағылымы мол болған соң күнделікті өмірде қолданған деп кеуімді базарға жұмсап жіберді. Шынында да, апамыз айтқандай ас үйде тұрған затты мен жиі қолдануға тырысатын болдым. Ең жақсы, үстелді шашып, он жағып, оны сүртіп, тазалап жүрмейсің. Сыпыра бар жерде шынында да береке бар екен. Жұмыс бастымын. Нан пісіруге уақытым жоқ деген жай ғана сылтау секілді. Бір, немесе екі нан пісіру үшін түнде нан аштып, таңертең бір сағат ерте тұрып пешке жауып аламын. Оның еш қиындығы жоқ. Есесіне дүкеннен нан сатып алмайсың, үнемді. Берекелі болады өзің пісірген нан. Сондықтан сіздерге берер кеңесім. Үйіңізде сыпыра жоқ болса, қазір-ақ барып біреуін сатып алыңыз. Өйткені, сыпыра бар жерде үйде ырыс бар.